хит-тиви арнасында менің өмірім. Аида Жантілеуова неге өнерден көрінбей кетті? Көп отырмауға тырысып, жалпы енді өнер адамдары болсын, журналистер болсын, балаларын құшақтап жүріп, жұмыстарын істеп, баласының қалай өскенін білмей қалады ғой. Өмірлік жарын қалай жолықтырды? Менің суретімді өзінің қарындасы. Қайынсың, жетем, ол кісілер енем екеуі сол Базарбаевтар сериалын көріп, ұнатып жүрген екен. Актрисаны аяқтан шалғысы келген кімдер? Ой, мынау режиссердің тапқан бір денесі екен, мынау шыр денесі екен, любовница шығар деген, неше түрлі жан жақтан сөз енді жүрген кезде мен кәдімгідей ашуға булығып. Әнші Ерке Есмахан мен неге жақын дос бола алмады? Өнер адамдар енді құрбы құрдас бола алмас дегенмен де сәлемім өзіңізге. Еш жарық құрметті көрермен, эфирде менің өмірім бағдарламасы. Сіздермен бірге Айгүл Ысқақ. Бүгін бізде қонақта Ғабит Мүсірепов атындағы театрдың актрисасы Аида Жантілеуова қонақта. Ал Аида, қош келдіңіз. Қош көрдік. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен де. Қалай, көңіл күйіңіз қалай, бізге қалай жеттіңіз? Ой, керемет. 5-6 минутта жүгіріп жеттім ғой мына жерден. Жақсы ғой. Күшті-күшті. Өзім жаяу жүрген жақсы көремін ғой. Ну, жүріп болды, жаяу жүріп барамын деп жүгіріп келесің. Енді Аида, сізді жалпы көп адам актриса деп біледі ғой енді. Дегенмен Базарбаевтар телехикаясы бар ғой. Сол жерде әдепті келін, әдемі келін ретінде өзіңізді жақсы таниды. Бүгінде көгілдір экраннан көп болды сізді көрмегелі. Енді бұған не себеп деп сұрайын десем, біліп отырмын. Жуырда ғана кішкентайлы болыпсын, құтты болсын, бауы берік болсын. Енді жалпы үйде отыру деген әртіс үшін, әнші үшін, жалпы актриса үшін оңай дүние емес. Қалай? Оған да үйреніп қалдық. Үйде отырған жақсы екен? Отырып қалсақ, шығуымыз қиын болып кетеді екен. Сондықтан көп отырмауға тырысып, ыңғайын тауып, жалпы енді өнер адамдары болсын, журналистер болсын, балаларын құшақтап жүріп, жұмыстарын істеп, баласының қалай өскенін білмей қалады ғой. Мен де дәл солай, екі қызымның қалай өсіп кеткенін байқамай қалдым. Сол аралықта ұмытып кетіппін көп нәрсені. Қазір енді қайтадан еске түсіріп жатырмын. Дегенмен де енді жаңа айтып кеттіңіз ғой, көгілдір экраннан неге көрінбей кеттіңіз деп. Әр сәт өз бір уақытында бір өзінің бір кезеңдері болады ғой, кезең-кезең. Менің жастық кезімде сол топта ән айтып жүрген кезім, театрға енді кірген жас кезімде сол Базарбаевтар сериалы менің телесериалдардың жаңағы ішіндегі бір дүп түскен рөл және де жақсы сериалдардың рейтингісі жақсы жоғары болған қазақи сериалдардың бірі болды. Мен өте қуаныштымын. Үйдегілердің бәрі тамақтанып отыр. Ал, айт, не бітіріп келдің? Ең басты шаруаны тындырып келдім. Кәсіпкерлік курсқа жазылдым. Ертеңнен бастап лекцияға барамын. Мынауың жақсы ғой. Қанша жыл өтті? 2010 жылдан бастап Базарбаевтар түсірілді. 2013-ке дейін 3 сезон түсірілді. Содан бері әлі күнге дейін айтады халық, демек халықтың көз алдында есінде сақталған жақсы көргендері соншалық әлі күнге дейін өздерінің жылы лебіздерін білдіріп жатады. Ал қазіргі сәттегі көрінбей қалған себебім енді біріншіден отбасым, балаларым, үш баланың арасында декреттік демалыстар. Содан кейін енді мен ешқашанда ренжіп, немесе мен алмайды, немесе гонорарға келіспей жатырмын деген сылтау жоқ. Мен өзім ойлаймын, әр сәтте, мысалы мен жас кезімде тәжірибе жинаған сериал болса, Базарбаевтар ендігі нағыз қазір ана болып, әйел болып, келін болып, тәжірибе жинаған кезімде менің ішкі дүниемде көп нәрсеге дайын болған кезде бір дүп түсетін рөлдер болады. Мен сол сәттерді күтемін. Және де мен оған асықпаймын. Айтады ғой, уақыты келеді. Уақыты келеді, аға. Оған жетпейді, бұйырған кетпейді. Мынау әріптесімнің түсіп жатыр, немесе мен неге деген нәрсе менде жоқ. Ол мені мазаламайды. Мен қорықпаймын. Жоқ дейсіз ғой.
ол өзі бір келетін дүниелер алыстан сені пісіріп, жетілдіріп, дайын болған кезге тарс етеді, сол кезде дайын болу керек. Жалпы, қай әулетке келін болдыңыз? Жолдасыңызбен қай жерде таныстыңыз? Көп әлеуметтік желіде елде жолдастарын салады, жаңағы жан-жарларым деп көрсетіп жатады, бірақ сіз көп көрсете қоймайды екенсіз. Бұның себебі неде? Тіл тиет деп пе, көз тиет деп пе? Осы жайлы әңгіме қозғасақ, ә? Нан соларға дайын кәдімгі, рахмет. Албан еліне ұлы жүзге келін болдым. Жаңа айтып жатсыз ғой, сол назыммен қазіргі Аида келіннің айырмашылығы әрине бар. Әрине себебі ол кезде тіптен баламын, жаспын. Ол кездегі артық мінездерім, ол кездегі көп ойланбайтын сәттерім қазіргі Аидамен салыстыруға болмас. Себебі осыншама 10 жылдың арасында өмірлік тәжірибелер болды, жүрген ортамда болсын, отбасымда болсын. Жалпы баланың дүниеге келуі анасы мен әкесіне үлкен тәжірибе әкелетін, сыйлайтын сөзсіз. Қателеспес үшін қателесіп, адаспас үшін адасады ғой адам баласы. Енді жалпы айтып жатырсыз, жолдасыңызды көрсетпейсіз деп, мен көрсеткім ақ келеді. Өз көрінбейді сол. Ол кісі ондайдың атпайды. Өз ешқандай Инстаграм болсын, Фейсбук болсын желде отырмайды. Қызығушылығы жоқ ол кісінің. Маған үйленгенде де ол мені актриса ретінде танып, немесе бір өнер адамы деп ол білген жоқ мені. Аида Жантілеуова деген осындай бір актриса бар екенде ол білген жоқ. Оған менің сөретімді өзінің қарындасы, қайынсыңым жетем, ол кісілер ене мекеуі сол Базарбаевтар сериалын көріп, ұнатып жүрген екен. Жасы жеткен, үйленбей жүрген балалары болсын, бауырлары болсын, қазақтың әдеті ғой, келіңіз деп жүретін. Сол енді бір жағынан бұйрық қой ол қалай болғанда да, сөйтіп сөретінді жіберіп, мағыз қалай деп сөретінді жібергенде сұрақ белгісімен, өздер кейін айтып бер жатыр ғой. Сосын нандай не жіберген, смайлик жіберген, сосын бұл қызғым деп, солай-солай Аида Жантілеуова Google-дан терсең бүкіл өзінің өмір баяны шығады деп. Сөйтіп оқыған, сөреттерімді көрген, ол кезде Инстаграм деген онша қатты дамымаған, ВКонтакте отырушы едік, сол ВКонтакте көп сөреттерім жүктелген болатын, соны көріп, сол бір көргеннен ұнатып қалған айтты өзі. Сосын енді мен бұл қызды қайдан табам, телефон номерін қайдан алам деп сөйткен, енді арғарай өзің, біз саған тауып бердік, өзің әрекетін қалсаңшы деп қалжыңдасып, мамасы мен қарындасы айтқан ғой. Содан кейін есіне түседі, АОСП театрында актерлар таныстары, ортақ достары бар. Солар арқылы біздің Әсет ағамызға шығып, менің телефон номерімді алып, сөйтіп хабарласып, таныстығымыз сондайдан басталды. Сосын енді басында көп көңіл бөлген жоқпын, себебі біріншіден 8 жас үлкен болды менен, осынша жасқа неге үйленбей жүр, немесе ажырасқан ба, бір әйтеуір бірдеңесі бар шығар деп сондай ойладым. Қазақ енді қанымызға сіңген ғой, бірінші жаман нәрсе ойлаймыз, қанша ойламайық десек те. Сөйтіп ойладым, мүмкін ажырасқан, ажырасса ол не үшін ажырасқан, мен енді осыншама жасқа келіп, 24 жасқа келіп, ойланбай оңды-солымды білмей тие салатын жаста емес бұл ғой деген сияқты өзіме сұрақтар қойдым. Сосын сұрасам үйленбеген, ешқандай бала шағасы ештеңесі болмаған, енді жүрдім осы кезге дейін, сені күтіп жүрдім деп қалжыңдайды ғой. Сол сөйтіп екеміз танысып, мен Астанада жүрген, ол да жұмыс барысында командировка мен Астанада жүрет. Сөйтіп маған оның АОСП театрында істейтін дос хабарласады, өз емес. Осылай-осылай менің бір таныс бауырым, досым бар, танысқысы келеді деп. Сосын мен де айта салдым тікесінен. Танысқысы келсе өзі хабарласпаймын, осы ортаға адам салып, жеңге тайларды жек көремін деп сөйтіп айта салдым. Сосын қалай айттым, солай жеткізген ғой, сосын намыстанып, өзі хабарласып, кешкі асқа шақырып, солай досымен бірге сөйтіп таныстық. Сосын сол жазда футбол болып жатқан. Мен өзім спортқа жақын болғаннан кейін қараймын, әрқашан қадағалап жүрем.
Италияның жеңіске жеткен жылы ау деймін, 2014 жыл. Сол жылдан біз де жеңіске жеттік дейсі ғой. Біз де жеңіске жеттік, иә, біздің отбасымыз дүниеге келді. Бір шаңырақ Қазақстанда отбасын құрды. Өте қуаныштымыз, бәрекелді. Құтты болсын дейміз. Дегенмен енді бұл бұйрық, енді Алланың бұйрығы ғой балапандардың дүниеге келуі деген сияқты. Енді айтыңызшы, бұл жолдасыңызбен танысқан кезде енді айтып отырсыз ғой, арам ой болды, қалай болады екен деген сияқты. Бұрын үйленіп ажырасқан ба екен деген мұн сұрақ мазалады дейсіз ғой енді. Дегенмен қазіргі таңда ата-енеңізбен тұрасыз ба, әлде бөлек тұрасыздар ма? Біздер басынан ата-енеміз бөлек шығарды. Бір ұл болса да, енді ол кісілер заманауи талаптарға сай өмір сүретін кісілер болғандықтан, өздерің үшін өмір сүріңдер, өздеріңді біліп танысып, отбастарыңды өздерің бастап құрыңдар деген мағынада солай бізді шығарды. Кейін екі қыз қатарынан дүниеге келгеннен кейін бірге тұрдық, сол балаларды қарасып, көмектесіп, ата-әжесі бағысып. Сол осы үлкен қызымыз мектепке баратын кезде, осы екі жыл бұрын өзіміздің қаладағы үйге көшіп келдік. Бірақ та әдеттегідей қазақи дәстүрмен, қазақи қағидан ұстанып, әр сенбі, жексенбі демалыс күндерді үлкен үйде бас қосамыз, ет асып, бешбармақ жеп деген сияқты. Балалар міндетті түрде демалыс болды ма, сол үйге барады. Сөйтіп жатқан жайымыз бар. Жолдасыңыз неше ағайынды? Үш ағайынды, үлкен әпкесі және қарындасы бар. Ортасында бір ұл. Сені келін болып түсірген кезде қарындасы мен енеңіз қуанып қарсы алды ғой, енді ол сөзсіз өздері ұнатып беріп тұр ғой. Әлі күнге дейін енді қарым қатынасымыз жақсы. Мен қалжыңдаймын ғой. Өз айтады, мен кейде айтам ғой, егер Лаура жаңа қарындасы жігіт болса, мен Лаураға тиетін едім, саған тимей, сен кәрі қайнаға ол жүретін едім десем, қарқылдап күлет. Зато балаларыңа көмектесіп, келінжан, ананы алып берейін ба, мынаны алып берейін ба деп жүретін едім деп қалжыңдасып күлеміз ғой. Сосын әлі күнге дейін Лаурамен жасыққанда, жаным қалың қалай деп сөйдейм, ол да қайнаған қалай, ренжіту жүрген жоқ па деп қалжыңдасамыз. Иә, неше жас үлкен дедіңіз? Сегіз жас. Есімі кім? Ерғазы. Ол қазіргі таңда өзі немен айналысатын жігіт? Жеке бизнес, өзінің негізі бітірген мамандығы, екі мамандығы бар. Экономика саласы бойынша және тілдер. Өзі бес тілді біледі. Ол кісін маған ұнаған, мені өзіне баурап алған қасиеті, ол білімділігі, интеллектісінің жоғарылығы, сол нәрсе мені баурап алды. Жалпы айтады ғой, әйел затын ер азамат интеллектісімен баурап алады деп көбінесе. Қытай, ағылшын, испан, орыс, енді өзіміздің қазақ тілін қосқанда бес тіл біледі. Сол өзінің тамамдаған мамандығы бойынша өзінің жұмысын, жеке қызметін атқарып жатыр. Сіздің өміріңізді, сіздің келіндік шағыңыздан бастап кеттік қой. Иә. Дегенмен енді әңгіменің өзі ыңғайы солай келді де. Ал енді өзіңіз неше ағайындысыз, сіздің атаңыз жайлы білсек, жалпы көбі білсе, кейбіреуі білмей жатады. Сіз қай жақтан екеніңізді, қай өңірдің қызы екеніңізді, атаңыз жайлы, ағайындарыңыз жайлы, туған туыс бауыр жайлы айта кетсеңіз болады, таныстырып. Мен Орал қаласы, Батыс Қазақстан облысы туған жерім. Жаңа қала ауданы, Жаңа Қазан ауылында дүниеге келдім. Бұрынғы атауы Новая Казанка дейді. Өте көп ұлттар тұрған, орыс, татар, шешен, неше түрлі. Сондай ауылда туылдым, сосын әкемнің әскери адам болғандықтан басқа ауылға жұмыс бабымен көштік. Сол жерде менен кейін сіңілім мен үшінші бауырым дүниеге келді. Үш ағайындымыз. Сендер де үш ағайынды екен? Бізде де үш ағайынды бір ұл, екі қыз біз. Үлкен екі қыз, одан кейін көптен күткен ініміз. Сол әкем әскери адам болды. Бірінші мамандығы спортшы, еркін күрестен. Бір-екі жыл аз ғана уақыт мектепте сабақ берген. Одан кейін осы екінші мамандығы бойынша өмірінің соңына дейін, пенсияға шыққанға дейін жұмысын сол жерде атқарды.
анам үй шаруашылығымен айналысты. Көбінесе біздің тәрбиемізге, біздің жаңағы күтімімізге мама жауапты болғандықтан ол кісі жұмыс істеген жоқ. Папамыз осы үш балаға өзін қарайсын, енді ол кісі командировкаларға көп кетеді, сондықтан көбінесе мамамен уақытымыз көп өтті. Мама енді өте қатал болды, мен сіңілім айтады ғой, ұрысқан кезде папама. Туғой, осы әйелді қайдан тауып алғансың, басқа әйел алғыш деп. Себе уақытпен кәдімгі әскери тәртіп болды үйде деген. Үйдің жұмысы болсын, сабақ болсын, қосымша демалыста да, үш ай демалыста да бізді жұмысқа салып қояды, немесе кітап оқу. Сол кезде жек көретін кітап оқыған, сосын бізде де не болып тұрмыз ғой, бала болсақ та. Бірінші басында бетін, бес бетін, соңында бетін, сосын ортасынан бір екі-үш бет оқиым да, түсінген сұраған сөйтіп айтып бере салам деп қолығымызды қарамайсыз. Сол мама да оны біліп, сосын мынау мен мынау не істеп, Бота көз романы болсын жаңандай оқыған. Сосын ұсталып қалатынбыз, сосын қазір айтамын, о, мә, мама, сол кезде мен ашуланып, қайта-қайта кітап оқытқызып, бір демалысты демалтпайды деп сөйтіп ренжуші едім. Сол қанша өтірік оқысам да, қазір сол маған әдет болып қалған. Кітап оқу, кітабы оқығым келіп тұратын, бір нәрсені білгім келіп тұратын, сол бала кезден қалыптасып қалған. Сосын қазір де ойлаймын ғой, өзімнің қыздарымды оқығысы келмей шаршап, жаңағыдай еркелеген кезде өтірік болса да оқи берсін, кейін өскенде сол әдет болып қалыптасып қалады деп соны мен де ұстанамын қазір. Сол 9-шы сыныпқа дейін Айдархан ауылында мектепті 9-шы сыныпқа дейін оқыдым. Балалық шағымның бәрі сол жерде өтті. Әкеміз марқұм қатты еркелетті дегенімізді жасады. Себебі ол кісі өзі әкесінен мамасының ішінде жатқанда қалған бала ғой, қиыншылықтары көп көрген өмірде. Сол үшін біз үшін ол бар өзінің махаббатын, мейірімін, жан тәнімен сол біз қиыншылық көрмесін деп күш жігерін соған аударған. Ешқашан ұрыспақ тұрмақ, даусын көтеріп көрмеген. Әлі күнге дейін ер азаматтар қатты сөйлеп қалса, бір боқтық сөз айтып қалса, мен көңіліме қатты алып қаламын. Солай еркелеп, сондай отбасында өстім, шүкір, барлығы жақсы, бірақ та қазір есейе келе қарасам, өтеді де кетеді екен. Әр сәт, әр бақытты күндер барлығы бізге мәңгілік сияқты. Әкемнің өмірден өтуі мені кәдімгідей 10-15 жылға есейтті десем болады. Бірден әкем мені сот болғанымды қалады, судья жасаймын. Ата-анама риза болатын, ешқашан үш баласының да үшеумізге де мамандық таңдауда қарсылық білдірген жоқ. Өздерінің қалаулары болды, дегенмен де біздің қалауымызға қарсы тұрған жоқ. Жарайды деп сөйтті, мені тіпті тереңдетіп тарихтан, құқықтан қосымша сабақ алып, соны тереңдетіп оқып сөйтіп жүрдім. Мен судья болам деп жүрдім. 8-ші сыныпқа келгенде жеңістің 65 жылдығы қателеспесем. Соған бір қойылым, кішігірім қойылым жарысқа дайындалдық. Сол кезде мен Әлия Мәншүктің образдарын ойнап, сол кезде жаңағы сөздерін, қара сөздерін айтып, қара сөзбен сол пьеса сияқты, енді қазіргі тілмен айтқанда, сол кезде сол қойылымнан кейін мен кәдімгідей нақты өнермен ауырдым. Кәдімгідей сол нәрсе маған ұнайтынын, сол менің екенін түсіндім. Қасиетті қара шаңырақ сахналарға шығып жүргенің өзі үлкен бақыт ол. Екінің бірінің қолынан келе бермейді. Енді осындай бақытқа ие бола тұра, сіз бір сұхбатыңызды айттыңыз, театрдың актрисасы сол театрға үйреніп алғаннан кейін театрсыз оны мүлде елестету мүмкін емес деп айтыпсыз да? Иә, театрмен ауыра береді. Ол ауруды емі жоқ дейсіз. Емі жоқ. Ол сіз өз бағытыңыздан айтып тұрсыз ғой, өз басыңыздан айтып келген. Өз басымнан, әрине, өз басымнан. Себебі театр ол бір, білмеймін, бір өзінің бауыра балатын, қысып жібермей қалатын бір энергиясы бар өзінің. Театрдың. Театрдың, иә. Енді ол өнердің классикасы болып есептеледі ғой жалпы. Балет өнері болсын, опера болсын, драма театры болсын, классика болып есептеледі. Оған салдыр-салақ қарауға құқымыз жоқ болмайды. Қастерлейміз. Жас кезде келгенде Лидия апайларымыз, марқұм Роза Шербекова апайларымыз осы театрдың ауасын ескеп, бір
айналып шықпасақ басымыз ауырады, давлением түсіп кетеді, немесе көтеріліп кетеді деп сөйтіп жүреді, сол кезде ойлайтын осы кісілер ергіп, не айтқысы келеді, соны айтасы өтірік ойнайтын сияқты актриса болып деп сөйтіп ойлайтынмын өзім. Кейін өзім сол театрдан шыға алмай қалған кезде, шын мәнінде сол сахна жақты, мысалы планеркаға келіп, сол апаларының күйін кешіп отырмын. Күйін кешіп отырмын. Планеркаға келіп, жаңа сахнаны айналмай-ақ шығып кетуге болады, ол кешкі спектакльге дейін жоқ. Міндетті түрде сахнаға түсіп, грим жақтарды, грим цехті бәрін қарап, реквизиттің бәрін айналып өтпейінше біз үйге кете алмаймыз. Себебі ол тартып тұрады, ол киелі сахна деген. Бір нәрсені ұмытып кеткен сияқты болып тұрасыз. Иә, ана шынымен де ауасымен демалып, энергетиканы сезінгенде, бүкіл ауырып келіп тұрсың ба, үйден көңіл күйің болмай жұмысқа келдің ба, оның бәрі ұмытылады. Басқа адам болып шығасың. Себебі ол жерде енді қаншама ғұламалар, қаншама тарихи тұлғалар терлері тампуы жұмыс істеген сахна ғой, сондықтан ол бекер сахна емес. Енді ата-анаңыз қарсы болмады деп айтып тұрсыз ғой, сіздің актриса болғаныңызды осы халықтың алдына шығып жүргеніңізді әкеңіз көрген шығар? Көрді. 2000 Базарбаевтар сериалында көрді, сол қайтыс болатын жылы да қасыма келіп бір жарым ай жатты, өзі бір бой жазады дейді ғой қазақта. Ауырмай сырқамай енді кәрі жасқа қарамайды, Алла береді, алғысы келген кезде алады да кетеді, есеңіреп есімізден таңған сәтіміз болды. Ол кезде тұрмыс құрдыңыз? Тұрмыс құрмаған. Балаңызды ешке көрген жоқ? Ешке ештеңе көрген жоқ, 49 жаста, 50 жаста өмірден өтті. Сол кезде үйімді алып, қасымды жатайын деп үйренгенше машинаңды қыздырып, таңертең шайыңды қайнатып деп, әкеміздің бала жандылығы соншалық, таңертең ұйқыдан оятады. Қызым жұмысқа баратын уақыт бол, шайнегіңді қайнатып, машинаңды қыздырып қойдым, тамағыңды іште, жұмысыңа бара ғой деп. Сөйтіп жүрді, бір жарым ай қасымда. Сол кездерде Қызыл орамал шынарым спектакльдерімді көріп үлгерді, риза болып, өзінің ризашылығын білдірді. Өте қарапайымдылығы соншалық, мақтай алмайды, бірақ көзінен көріп тұрмын ғой, жарайсың қызым, иә. Бір ауыз сөз, әкемім де, анамым да. Сонда айтады ғой, папа, сені біз емес, ел мақтасын. Біз мақтанбайық, ел сені мақтап, сол арқылы біз мақтанып жүрейік, марқайып жүрейік деп сөйтетін. Сол кезде көріп кетті, соның өзіне шүкір дейм, қазір әр нәрсеге, бір кішкентай нәрсенің өзіне шүкіршілікпен қарайтын сәтке келдім, себебі оның барлығы өмірлік тәжірибе. Қазақта бар ғой, қыздар туа берсе ұл күтеді, ұлдар туа берсе қыз күтеді деген, ондай әдет бар ма сіздерде? Енді қазақ болған соң мені мазалап керек деген ондай қағида жоқ, дегенмен де мен өзім ұлды жақсы көремін. Себебі ес біліп, 13 жасқа келгенде, 13 жылдан кейін інім дүниеге келді ғой. Мамам емізіп, соны өмірге әкелгені болмаса, баққан мен. Кәдімгідей өзім бесікке құнтақтап, мамам емізіп береді, мен ұйықтатып, солай бақтым, сол көз алдынан кетпейді. Кәдімгідей маған ыстық ұл бала, кәдімгідей қатты жақсы көріп, солай бауырмал болып, ес біліп қараған бала кәдімгідей ыстық болады. Содан ба, әйтеуір ұлдарды жақсы көремін. Көшеден де құрбыларымның ұлдары болса, соларды иіскеп, құшақтап, ойнатып, жақсы көріп тұрамын. Енді қыз қылығы мен қыздар әрқашан әкелеріне жақын болады. Ол рас, біз өзіміз екі қыз, ешқашанда маманы мойындаған емеспіз. Папамыз өмірден өткен кезде, маманы мойнына асылып, екеуміз жылаған кезде, мамам таңғалып, жаңағындай өзін айтып жатыр ғой. Осы екеуі осы кезге де мен мойныма асылып көрмеген, сен естіп кетіп қалып, осылар естіп мені құшақтайды деп, кім ойлаған деген сияқты сәттерде болған. Сондықтан енді қыз бала әкесінің қол астында жаңағындай бақытқа бөленіп, мейіріміне, махаббатына баурап, солай өскенін жақсы ғой. Сіздің қыздарыңызды әкесіне еркелейді, сізге аса міндетті түрде, міндетті түрде, кейде Аида деп айтатын. Бәрі Аида, Аида дегенге Аида деп сөйтетін. Екінші қызым әсіресе, Аида принеси мне, Аида деп бұйырып, естіп тұрады ғой.
соң күлем ғой, ну уже өзімнің кішкентай кезімдегі сияқты екеуі де қазір сондай болып өсіп келе жатыр. Ол жақсы деп ойлаймын өзім. Күйеуіңіз енді қызды жақсы көріп тұр ғой деген мен. Қыздары жақсы көріп тұр. Атайын енді де бәрі енді Алланың бергені ғой енді ол да. Бірақ қазақта жаңағыдай ұл керек деп айтып отырам ғой. Қыз туса ұл керек дейді, ұл туса қыз керек деп сөйтіп өзі. Адам армансыз адам болған ба? Бұйыртса, бір әжеміз бар еді. Қыз шыққан жерден ұл шығады, ұл шыққан жерден қыз шығады, уайымдамаңдар деп. Сол сияқты мен де уайымдамай жүрмін. Сіз жалпы актриса ретінде жағымсыз кейіпкерлердің рөлін ойнамайды екенсіз. Көбінесе жағымды кейіпкерлерді ойнайды екенсіз. Бұл яғни режиссерлермен келісіп алынған дүние ме, әлде солай рөлдер бұйыра ма сізге? Солай бұйрық шығар енді. Жағымсыз рөлдерді ойнамаймын деп әлде кейде айтасыз ба? Жоқ, керісінше мен жағымсыз рөлдерді ойнағым келеді. Актриса ашылу керек қой, актер болсын, актриса болсын. Себебі бір жанрда бір мінезді көбінесе героинялар болды ғой енді. Оның бәрі бір-біріне ұқсас, махаббат, сол қызғаныш, қосыла алмау деген сияқты драма, трагедия. Бәрі ұқсас болып келеді, тек аты заты ғана бөлек болып келеді. Ал енді жаңағы жағымсыз кейіпкерлер өнер адамын, сахна, театр әртісін аша түседі. Мінез пайда болады, оны зерттейсің, ол өзімізге де жұмыс істегенге кішкене қызық. Жалпы адам болғаннан кейін тіптен өнер адамдары қызғаныш болып жатады, өнер адамы сол көре алмаушылық болып жатады, көрсе қызарлық болып жатады. Бұл енді адам болғаннан кейін бәсекелестік болып жатады. Осындай болады ғой енді өмір өткені. Ал осындай келеңсіз жағдайлар сіздің басыңыздан өтті ме? Әрине өтеді ғой, ол барлығын басынан өтеді. Әсіресе шығармашылық қайнап жатқан кезде, бірінен соң бірі рөлдер келіп жатқан сәтте. Жалпы менің байқағаным, адам бақытты өмір сүрген кезде жұмысы болсын, отбасы болсын, қай жағынан қараса да бақытты өмір сүріп жатқан адамды қызғанатындар, қызғаныш білдіретіндер, тудыратындар көп екеніне көзім жетті. Бір қайғылы жағдай болса, жағымсыз сәттер болса ғана қолдау білдірмек болып, жан ашыған сияқты болатын сәттер болады. Дегенмен де ол өмірлік, білмеймін енді өмірдің заңдылықтары шығар, ақ пен қара қатар жүретін. Қазіргі таңда мен оған көп көңіл аудармаймын. Осыдан 5 жыл, 10 жыл бұрын мүмкін ашуланып, неге олай, неге бұлай дейтін деген шығармын. Қазір мен олай ондай нәрсеге энергиямды құртқым келмейді, себебі алып қояды ғой ол жаман негативті нәрсе. Мән бермей, көңіл аудармай, енді кімнің аузына қақпақ боламыз. Айтатын жұрттың сөзіне ешқашанда кедергі болу мүмкін емес. Нар өлді сатып алды деген сияқты. Ондайлар болды, иә. Бірдеңе болса любовницасы болып шығасын, бірдеңе болса ағасы, көкесі, ешқашанда ағам, көкем, любовнигім ештеңе болмаған сөздің шындығы. Оқуға түскенде де марқұм Байтен Омаров атамыз Қазақстанның халық әртісі өзі таңдап алған болатын. Сол кезде де жаңағы ақша беру керек деген сияқты, әйтпесе грантқа түсу мүмкін емес деген әңгімелер болды. Дегенмен де грантқа түстім, жұмысқа да солай келдім, талаптарын орындадым. 3 ай ақшасыз жаңағы қызмет еттім, содан кейін барып өз-өзіңді көрсетіп, дәлелдеу арқылы ғана қабылданасың нақты жұмысқа. Сондайдың бәрінен өттім, сондықтан енді оған мен бас қатырған емеспін, ешқашанда ешкімнің алдында ақталғанда емеспін. Білетін адам біледі өзі, көз көрген, рухани бай адамдар ондай нәрсеге негіз бармайды ғой, қарап тұрсаңыз. Сол айналысатын ісі жоқ, біреудің өмірімен ғана шектелетін жандардың әңгімесін, солардың айналасында болып жатқан әңгімелер ғой. Оған уақыт та жоқ, оған энергия да жоқ артық. Сондықтан айтатын жерді айта берсін. Марқұм Әмина Өмірзақова апамызды өте жақсы көрді ғой, халық шыны керек. Біз сондай қазақ әйелін, сондай қазақ әйелінің бейнесін әлі қалыптастыра алмай жатқан сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Әр дәуірде, әр заманда өзінің бір дәурені жүретін сәттер болады. Енді Әмина апамыздың
дәурені жүрген сәттер ол кәдімгі тарихта қалған, әлі күнге дейін көз алдымызда деп отырсыз ғой. Сол сияқты қазіргі таңда да өз дәуірінде өмір сүріп жатқан, енді өз-өзін дәлелдеп келе жатқан өнер адамдары бар ғой енді. Мүлдем жоқ деп айтуға болмас, себебі кино әлемі болсын, сахна болсын, өз-өздерін қалыптастырып, халық соны іздейтіндей деңгейге жеткен актрисаларымыз да бар. Мысалы, Гүлжамал Қазақбаева апамыз, Лидия Каденова. Мысалы, кино әлемінде маған кинолар ұнайтын Айнұр Нөгербек. Маған ұнаған кино ол «Анаға пара жол». Сол кісінің бейнесі өте қатты ұнады, және актерлық ойыны кәдімгідей шеберлігі, кәдімгідей көңілімнен шыққан соншалық тебірендім, жылайтын жерінде жыладым, себебі кәдімгідей жеткізе білді. Актриса жеткізе білді. Эмоциясын жеткізе білді, актерлық шеберлігімен. Сондықтан енді қазіргі таңда, мысалы, көбісі кино әлемімен ғана салыстырып, шектеліп қаламыз ғой. Театр сахнасында қаншама біздің актерларымыз бар. Біздің Сағыз Баяғаның өз Карабалин қандай енді керемет актер. Ол кісілердің жанында жүріп, біз тегін тәжірибе жинап, тегін мастер-класс алып жүрген жағдайымыз бар. Ол біз үшін қайталанбас бақытты сәттер. Мен сол сәттерді, сол дер кезінде бағалаймын, себебі ол қайталанбайды. Енді Аида, айтыңызшы, сізге ең қиынға соққан рөл қандай? Қиынға соққан енді ең алғашында тәжірибе жоқ, енді келіп көзіміз мөлдіреп, жалтаңдап жүрген кезде үлкен басты рөлді енді оның үстіне Қызыл Орамал Шынарым Шыңғыс Айтматовтың енді бізде Абай болса, ұлы ақын жазушы қырғыздардың мықты керемет, мен өзім жақсы көретін драматург Шыңғыс Айтматовтың Қызыл Орамал Шынарымы. Маған шын мәнінде Әселдің бейнесі сол кездегі Аиданың мінез құлқына қарама-қарсы келген роль болды. Себебі шын мәнінде мен ол кезде басқа болдым. Еркелікте басым, мінезде бар, дөрекілікте болды, оның бәрі мен мойындаймын өз кемшіліктерімді. Қатты сөйлеп қалу, үлкен болсын, кіші болсын, себебі мен ол кезде қиындық дегенде енді ондай өмірдегі болған драма, ондай нәрселі трагедияларды көрген жоқпын ол кезде, бәрлігі солай болады деп, бір жастықтың жалына бой беретін сәттер ғой. Сол кезде енді маған қарама-қайшы келген рөлдің бірі ол Қызыл Орамал Шынарым. Әсел өте нәзік, өзінің махаббатына, өзінің жаңағы несіне қарсы тұрмайтын, сондай бір адал, сондай бір нәзік жан. Менде ол кезде нәзіктік болған жоқ. Сол рөл арқылы енді мен шын мәнде қиналмын. Оның үстіне мен егер ол рөлді шығармайтын болса, мен жұмыстан шығам. Сондай талаптар да болған. Бір ма, екіншіден үлкен-үлкен тіс қаққан актер, актрисалар, ойбай кеше келген бала бұл, колледжді бітіріп, нарындай спектакль алып шыға ма, ертең енді провал болып жүрмесін деген сияқты сөздер де көп жүрді. Ой, мынау режиссердің тапқан бір денесі екен, мынау жерденесі екен, мүмкін любовница шығар деген, неше түрлі жан жақтан сөз енді жүрген кезде мен кәдімгідей ашуға булығып, қалайда шығарам деп айнаның алдына тұрып алып, әселді елестетіп сөйтіп жұмыстандым. Енді нәтижесі шүкір жаман емес, өзімді өзім сындырып, өзімді өзім іштей жеңдірген бір рөлдің бірі болды деп айталам. Себебі әсел емес, ол жерде бірінші мәселе актриса Аиданың өзін өзі сындырып, өзін өзі қолғалуы. Сондықтан ол енді әр түрі рөлдер болып жатады ғой, жағымды, жағымсыз деген сияқты. Бірақ соны халыққа шынайы жеткізу, ол әрине актрисаның таланттылығы, өнерпаздығы жаңағы. Нақты сіз айтып отырсыз ғой, анаға пара жолда, сол ананың рөлін ойнаған кісі де әбден жыладым, күлдім. Өте сондай әсер етеді адамға. Яғни актриса егер жақсы рөлді ойнаса, ол халыққа әсер қалдырады. Дұрыс айтасыз. Енді сіздің ең басты жұмысыңыз ол театр екенін біз жақсы білеміз. Дегенмен басқа да режиссерлардың тарапынан киноға шақыру деген сияқты ұсыныстар түсіп жатқан жоқ па сізге? Енді ауқымды үлкен жобаларға түскен емес, себебі мен өзім тарихи
жобаларда жұмыс жасағым келеді. Ол кез келген актер актрисаның арманы деп ойлаймын. Және де жақсы-жақсы режиссерлармен жұмыс істеу арқылы актерлар ашылады, неше түрлі эмоциялар шығады, тәжірибе алмасады. Және де сол арқылы жақсы образдар дүниеге келеді. Енді бұрынғы мықтыларымыз сияқты, тұлғаларымыз сияқты образ сомдамасақ та әйтеуір бір роль ойнап, сол атмосфераны сезініп, сондай бір бақытқа бөленсем деген өзімнің де ішкі ойым бар. Оскар сыйлығын алып жатсам тіпті жақсы десе ғой. Әумин. Ол енді өмірлік тәжірибе арқылы тіпті адамның көзінің, жанарының өзі өзгереді ғой, тәжірибе алмасқан сайын, тәжірибе жинаған сайын. Сол бір пісіп, дайын болған кезде дүп түсіп келетін рольдер болады деп мен әлі күнге дейін сенемін. Ешқашан үмітімді үзген емеспін, үзбеймін де. Ал енді телесериалдарға әрине сұраныстар бар, шақырады, бірінен өтсем, бірінен өтпей жатам, бірінің жаңағы сценарий ұнамай жатады, бірінің гонорарға келіспей жатады. Енді неше түрлі себептер болады ғой, сондықтан да жиі түспейтінде себеп сол. Екіншіден ұзақ, мысалы 2 ай, 3 ай түсірілетін түсірілімдерге қатыса алмаймын, себебі балалар бар, отбасы бар деген сияқты. Ол кәдімгідей көп уақытыңды алады, бір екіншіден көп энергия. Ал оның бәрі кеткен кезде бала, үйдегі балаларға, отбасыға көңіл аудармай қалады ғой. Сол нәрсені де ескеріп жүремін. Енді гонорар туралы әңгіме айтып жатырмыз ғой енді бір жерде. Бір сөзбен айтқанда, сіздердің театрдағы актрисалардың, актерлардың жалпы жалақысы өте аз деп естідік. Қанша? Мен 146 мың аламын. Әр бері 140 ойнаған басты рольдерге байланысты қосылып тұрады ғой. Енді жаңадан келгендер білмеймін қазір қанша алатынын. Үлкендерді де, халық артистерін білмеймін қанша алатынын. Шынымды айтсам, ол туралы сұрап көрмеппін. Менің өзімнің нақты жалақым сол 145-146 сондай. Осы өскені былтырдан бері, оған дейін біз 80 мың, одан кейін 100 мың, 130 мың сөйтіп алып жүрдік. Ең бірінші алғаным 22 мың. Алғашқы жалақ. Алғашқы жалақ. Бірақ осы енді сүйікті жұмысың болғаннан кейін жалақысына да қарамайсың ғой, тіптен шыны керек кейде. Қарамағаннан жүрміз ғой бәріміз сол. Театрмен ауырып, рольдерімізге мәз болып, сол спектакль ойнағанда негізі енді кішкентай нәрсенің өзі берекесімен ғой. Сүйсініп, жақсы көріп істеген жұмысыңның тапқан табысы да өзі бір берекелі. Бәріне жетіп әйтеру, жетпей жатса да оны сезінбей қаласың. Себебі сен жақсы көресің, эмоцияңды шығарасың, энергия алмасасың, анау бір керемет сәттермен өзің бір сол әлемде өмір сүріп жүргендей. Жалпы біздің өзі профессияның өзі жақсы ғой. Біресе ханның қызын ойнаймыз, біресе байдың қызын ойнаймыз. Осы әртүрлі рөлді ойнап жатасыздар ғой, бірақ та кезде өзіңіз айтпақшы, байдың қызы, ханның қызы демекші, ондай рөлдер күнделікті беріле бермейді. Дегенмен өте бір жағымсыз рөлдер болады ғой. Сол театрда ауырып қалып жатады, тіптен өмірден оздырып жатады театрдың актерларын. Сондай кезде бір қорқынышты әсер болмай ма? Бізде қазақта айтады ғой өзі, жаманшылық шақырмаңдар, жалпы дұрыс емес деп ше. Соған сіз қалай қарайсыз? Актриса болғаннан кейін ондай рөлдерді ойнауға тура келеді ме кейде? Әлде көбінесе келіспейсіз бе? Мен өзім білмеймін, ненің не құдірет екенін. Ол бір ұнамайтын, көңіліме жақпай тұратын сәттер болады ғой. Пьесаларды алған кезде, немесе осы неге вот жасау керек, актриса болмай қалды деп декретке шығып кетті деп жатқанда бір көңілім қаламайтын болады. Ол менсінбегендік емес, бір аурасы тартпайды. Сондай сәтте бір өзінен өзі мен шынымен де ойнамаймын ол рольдерді. Мүмкін қатты соғын ойлап, соны уайымдамағаннан да шығар деп ойлаймын. Жай ғана өзім сөйтіп ойлаймын да, жүре беремін. Сосын енді ауыр рөлдер, ауыр спектакльдер болады ғой, міндетті түрде жаңағы инвалид болып ойнауы керек сияқты бізде бар ғой енді спектакльдерде. Оны ойға алмау керек сияқты, ойға алып қойғаннан кейін ол саған ауру сияқты жабысып алады. Ал ойламай мән бермесең, ол ең басымына санадағы позитив қой, сол позитивпен жүрсек бәрін сол жеңіп кетуге болатын сияқты. Енді ондай тағдырлар да бар спектакльдегі
рольдерінен шыға алмай қалған, сол роль әсер етіп кеткен жандар ол жоқ емес бар, ол рас нәрсе. Мені Құдай сақтасын, бәрі жақсы болсын. Сізді көбісі бірі білсе бірі білмейді, Іңкәр тобында. Яғни ән айттыңыз, е? Іңкәр тобының әншісі болдыңыз ғой, сөзбе айтқанда. Бұған қалай келдіңіз, және бұл топтан қалай кеттіңіз? Әрине театр арқылы. Бағдарламада Айгүл Иманбаева әпкем қатысып жатты. Ол кісі біздің театрда жұмыс істеп жүрген ол кезде. Ал ол кісінің продюсері Баян Есентаева. Сол бір дайындығында бізді массалы сахнаға біздің театрдың жастарын алды. Сол дайындықта Баян Мақсатының көз түскен оймаған сол сәтте Іңкәр тобына үшінші қызға жаңа қызды іздеп жүрген екен. Сосын сол дайындық біткеннен кейін шақырып алды, сізді бола ма деп солай сол кезде сұрады, ән айту білесіз ба деген сияқты. Я білем дедім, шын мәнде мен мектеп қабырғасында жүргенде байқауларға сол әншілік жағынан көп қатысып, орындар алып сөйтіп жүрген. Әнді айттым, жақсы айттым, просто өзім арғарай дамытып айнасқан жоқпын. Сосын я дедім, онда ертең офисқа келіңіз деп жұмыс орындарына шақырды. Сосын ән орындадым, би биледім, пластикама қарат. Жұмыс істеуге дайынсыз ба? Осындай-осындай бізде группа бар, осындай-осындай бейнебаяндар бар. Ол кезде Ақбақай бейнебаянының бір хит болып жатқан кезі ғой. Маған ұнап, сондай әдемі қыздары да бір ерекше болды сол топ. Сосын я істеймін деп сөйттім. Жаспын, оның үстіне нағыз өнерге енді келіп жатқан кезім аяқ басып. Я деп сөйтіп келісімді бердім. Сол топта енді бір жарым, екі жылға жақын жұмыс істедім. Театр арқылы келдім де, кеткенде де театр арқылы кеттім, себебі бір рөлден екінші рөлге көп спектакльдер көбейді. Режиссерлардың жаңағы талабы болды. Сол мақсатпен енді группада жүргенде аяғасынан шығу керек болады, түрлі қалаларға гастрольдік сапарлар көп болды да, мен спектакльдерге, кейбір спектакльдерде екінші составым болған жоқ. Сол үшін енді қиналған сәттерім болды, сол үшін өтірік айтқан сәттерім де болды директорыма, сол үшін енді кешірім сұрайым қазір балалықпен енді. Үлкен кісілер олар енді тұсқаққан алдай салам деп ойлаған шығармын. Сонымен енді Баян Мақсат қызы көрді өзі, мен театрды жақсы көретінді сезді ғой енді ол кісілер, тәжірибелі адамдар. Өзім кабинетіне шақырып алып айтты, айда группа немесе театр екеуін біреуін таңда деп сөйтті. Бірақ мен саған бір нәрсені айтам, театр мәңгілік, ал группа ол уақытша нәрсе, таңдау бірақ өзімнен деп сөйтті. Бұлай графикке келмейді сенің, спектакльдерің көп екен, жұмыстан жібермей жатады, жаңағы ауысып ойнайтын партнерларың болмаса, онда өзің қара деп сөйтті. Сол ойланбастан театрды таңдадым, және өкінбеймін. Ал Баян Мақсат қыз туралы не айтасыз жалпы? Қандай басшы екен, қоластында жұмыс істеп көрдіңіз ғой? Талапшыл. Айтып тұрмын ғой, ол кісіден де мен көп нәрсе үйрендім. Өзімнің өнеріме қатысты, жеке басыма қатысты. Кәдімгідей бір мектептен өттім ол жерден де. Ол кісіні көбісі енді басқаша ойлап, басқаша елестетіп жатады. Талап бар жерде, қаталдық бар жерде нәтиже жақсы болады. Мен жұмыста да басшылардың қатал болған, талапшыл болған, қолдаймын, ешқашан ренжіген емес болмаған, сын білдірген, сын айтқан адамға мен дұрыс көз қараспен қараймын. Және оны қабылдаймын, және нәтиже шығаруға әрқашан тырысамын. Сол сияқты Баян Мақсат қызынан да мен мектебінен көп нәрсе үйрендім. Енді кішкентай нәрселердің өзі де күтіну, жүріс тұрыс қыз балаларын. Мен мысалы әрқашанда спорттық киімдерді жақсы көріп, ұлдарша киініп сөйтіп жүргенде ол кісі маған әрқашан замечание жасайтын. Енді бойың ұзын бар, неге сен көйлек кимейсің деген, туфли киюің керек, өзің кішкене жүріс тұрысыңды өзгертуің керексің, но не деп маған ұрысып айтатын. Сондай
кішкентай әйел затына қатысты нәрселердің өзін мен сол кісіден үйрендім. Кәдімгідей, енді оны ананыз да үйретеді ғой. Анамыз да үйретеді, дегенмен де профессионалдық тұрғыда, жаңағы өзімнің сахнаға да керек нәрсе. Профессионалдық тұрғыда мен ол кісіден жақсы мектебінен өттім деп айта аламын. Және де сол үшін рахмет айтам, себебі ол менің бір өмірімнің бір бөлшегі өтіп кеткен. Ойлағанда өкінбейтіндей, жаңағы ой демейтіндей сәттер өтті. Ол рас нәрсе. Енді бүгінде сол аталмаш топта Ерке Есмахан, яғни өнер көрсеткен еді. Қазіргі таңда Ерке Есмаханмен қарым қатынасыңыз қалай? Әлі де құрдас болып араласасыз ба, жақсы әлде? Жоқ, өнер адамдар енді құрдас бола алмас, дегенмен де сәлемімізді де ешқашан амандаспай көрген жерде өйтіп көрген емес біз. Көргенде міндетті түрде сәлемімізді түсіру. Өнер адамдары құрбы-құрдас бола алмас дедіңіз, неге дедіңіз? Енді әріптес болады, жанашыр әріптестер болады, бірақ сен сырыңды айтатын, сен мұңыңды шағатындай құрбы дос болмайтын ол анық. Себебі ол өтірік нәрсені бар деп шынымен де айта алмаймын. Өзімнің бұрыннан кішкентайымнан келе жатқан 2-3 қана құрбым бар, соларға ғана сырымды айта аламын. Сырыңды айталатындай сенетіндей адам болса, ол саған шын дос. Ал сырыңның бірін айтып, бірін айтпай, жұмысыңа қатысты ғана сырласа алатын болса, ол жай әріптес деп айта аламын. Түсінікті. Дегенмен де жақсы қарым қатынаста болу ол біздің адами міндетіміз деп ойлаймын. Жалпы өзіңіз айтыңызшы, Аида, сіздің өз мінезіңіздің қайсысы ұнамайды сізге? Егер де мүмкіншілік берсе, мінезіңді өзгерте деген қай тұрғыда, қай мінезіңізді өзгертер едіңіз? Мен ол кемшілігім бойынша жұмыс істегем. Психолог кітаптар оқыдым, кинолар көрдім. Оны қазір жоғалттым деп те айта аламын. Кекшіл болатынмын. Кекшіл? Кекшіл болатынмын. Өте қорқынышты дүние ғой. Кекшіл, иә. Ренжіп қалсам, сөйлеспеймін деп сөйтіп жаңағындай ренішім сол көпке дейін миымда жүретін. Сол нәрсе керек емес екен, дұрыс емес екен мен баяғыда түсіндім, жұмыс істедім. Әр адам кемшіліксіз болмайды ғой. Ол кемшілігіңді жұмыс істеу арқылы жеңдіресің. Мен әрқашанда өзіме талап қоямын. Өзіңмен өзің арпалыс, өзіңді өзің жең, өзіңді өзің жеңу арқылы жеңіске жетесің деп мен өзіме өзім сөйлеп солай айтамын. Сосын сол түсті сіз, яғни жеңдіңіз, иә? Жеңдім, иә. Демек қазір сізде ол жоқ? Жоқ. Сосын қырсық болдым. Қыңыр қырсық дейді ғой қазақша, сол қыңыр қырсық болдым. Ол қырсықтықтың да ешқандай да пайдасы жоқ. Өзімнен кейінгі қазір жастарға да айтам, қырсықтық деген нәрсе ол керек емес. Ол бүкіл жаман энергияны жинап алады. Сосын жүресің ренжіп, ашуланып, біреу бірдеңе десе айтып тастап, оның көңілін қалдырып, қырсықтық деген нәрсе ол жолыңды жабады, ол нәрсе керек емес. Оны да мен өзім оңай болған жоқ, оны жеңдім өзі. Ол сол күрес арқылы өзімді жеңдіріп, қазір ол екеуі де менде жоқ, шүкір айтамын. Қазір жап жақсы Аида болып шыға келді. Жап жақсы, иә. Ешқандай. Осы тұста сұрай кетейінші, жұлдыз ауруымен ауырып көрдіңіз бе? Бәрінің басынан өтеді ғой. Ол сәт менде Қазақ аруына қатысқаннан кейін болды. Қазақ аруына қатыстым. 2011 жылы топта ән айтып жүрдім, театрда. Енді семіздікті қойғанда көтереді ғой. Енді біз балалықпен ол жұлдыздық ауру барлығында болады. Болмадым деген адамдардың өзінде де болады. Сол кезде бір енді бәрі жан жақтан мақтау айтып, барлық неге сен жеңбедің, сен жеңіп тұрдың ғой деп үлкен-үлкен топта ән айтып жүргенде үлкен адамдардың өзі жаңағы керемет өнер көрсеттің деген нәрселердің бәрі маған бір сол аспанға ұшырып жіберді. Бірақ мені әрқашанда жерге түсіретін анам ғой, қандай анам мен әкем, қандай жетістікке жетпесең де, қандай биікке көтерілсең де, Қонаев атаң айтқандай, халқыңды халқыңнан төмен екеніңді ұмытпа деп. Сол нәрселер әрқашан ойымда. Ал енді қазіргі таңда көп нәрсені жолдасыңмен ақылдасатын шығарсың? Әрине. Бірінші тек жолдасың қандай баға береді саған? Білмеймін, оны өзінен сұрау керек шығар. Дегенмен де енді
отбасылы болғаннан кейін бір-бірімізді қолдау арқылы, бір-бірімізге жақсы баға беру арқылы ғана жақсы өмір сүреміз ғой. Сондықтан бағасы жақсы шығар деген үміттемін. Өмірлік миссия қандай? Өмірлік миссиям ешқашан ешкімнен ештеңе күтпеу, өзіңе жақсылық жасау арқылы, өзің жақсы мінезің, жақсы ниетің арқылы жүрген ортаға да жақсы нәрсе сыйлап жүру, ол біздің жаңағы энергиямыз арқылы беріліп отырады. Дұрыс. Менің миссиям сондай. Бәрекелді. Жақсы дүниені, жақсы нәрсені бізге де ала келді деген ойдамыз онда. Әумин. Жақсылық болсын, қадамың оң болсын, сәтті болсын. Дегенмен, біраз сұхбаттастық, сырластық, ойында барды, жаңағы білгіміз келген нәрсенің бәрін сұрап алдық. Рахмет, бізге уақыт бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Алдағы уақытта жақсы-жақсы жаңалықтармен, сүйінші жаңалықтармен жолығамыз деген ойдамыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Олай болса, құрметті көрермен, келесі сенбіде аман есен жүздескенше сау саламатта болыңыздар. Әр күніміз қуанышқа, жақсылыққа толы болсын. Сіздермен бірге болған Айгүл Ысқақ. Халыққа енді бай, қуатты, бақытты өмір сүрейік деген тілек тілеймін. Оның ішінде енді түсінген адамға мағынасы зор, өте керемет сөздер, тілектер жатыр деп ойлаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұл менің өмірім.